Павлодар мұнай химия зауытының директор ұсталды. Оспанбек Әлсейітов облыстық мәслихат депутаты. Оған өзіне сеніп тапсырылған мүлікті талан-таражға салды, немесе жеке басының қажеттілігі үшін пайдаланды деген айып тағылып отыр. Бересми мәлімет бойынша Әлсейітов басқаратын кәсіпорын Ертіс нефтес сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен құны 500 миллион теңгеден астам келісім шартқа қол қойған. Бірақ аталған қаржы кәсіпорын игілігіне жұмсалмаған. Істі облыстық экономикалық тергеу департаменті қарап жатыр. Өкілетті орган бақ өкілдеріне әзірге ақпарат таратпай отыр.